Ал қайырлы уақыт. Мына жерде Coral Club компаниясында регистрацияны қалай жасаймыз? Біз жаңағы экранның бетіне Google'дан іздеу арқылы өзімізге кабинетке, сайтқа кіруге өзімізге ярлық қойып алдық, вот главный экранға. Осы бойынша кіреміз. Бастық. Официальный сайты арқылы емес, Google Play'дан. Бұл Google'дың өзінен іздеу арқылы сайтқа түсе алдық. Енді мына жерде 3 сызықшаны қарасаңыз, вот қазір 3 сызықша бар мына. Осыны басамыз. 3 сызықшаның қасында войти, присоединиться да, барлық ақпаратты қарауға болады. Мына присоединиться. Баса бересіз үстінен. Сізді официально кабинетке кіру, не болмаса регистрация жасау дегенге түсіреді. Мына үстінде қарасаңыз, кабинетке кіруге болады. Өзіңіздің клубный номеріңіз жазасыз, пароліңіз жазасыз. Енді егер кабинетке кірем десеңіз, мұны вайтимен кіріп кете бересіз. Жазғаннан кейін да. Енді бізге кабинетке кіру емес, бізге регистрация керек. Регистрация жасау үшін мынаны экранды төменнен жоғары қарай көтереміз. Міне көрдіңіздер, мына жерде регистрация. Зарегистрироваться деп тұрмын, жасыл. Зарегистрироваться басамыз. Регистрация бетіне жіберді. Осы жерде қарасаңыз, регистрация. Регистрацияда не бар? Бірінші жолақта имя, отчество, әкесінің тегі, өзіңіздің фамилияңыз, электронды почтаңыз, мемлекетті таңдаймыз. Мысалға, біреуде Қазақстан болса, біреуде Өзбекстан, басқа өңірлерден, басқа мемлекеттен тіркейтін болсаңыз, мынау странаны да таңдау керек. Енді странамен қатар город, қай қаладан, Алматы, Ташкент дегендей, Астана, Қызылорда, Қостанай дегендей. Енді қазір астына қарай тағы түсу керек. Город, одан кейін коммуникация тілі, орыс тілі или басқа тілді де таңдасаңыз болады. Одан кейін номер телефоныңызды плюс алдындағы 8 алмайсыз, плюс 7 деп қойылып тұр. Әр мемлекеттің өзінің жағы доступ беретін несі. Бізде плюс 7, 747, не 705, не 708 деп бастап кете бересіз. Дата рождения. Жақсылап мән беріңіздер. Выбрать пол, жаңағы жынысын таңдайсыз. Не әйел, не ер адам деп. Одан кейін, мына жерде пароль сұрайды. Бірі жазасыз. Бір жазған пароліңізді қайталап подтверждение бересіз. Екінші қайтара тағы жазасыз. Енді вас пригласил в Coral Club. Мына жерде қарасаңыздар, сізді кім шақырды? Сіз сайт арқылы келдіңіз бе, болмаса бір консультант сізді шақырды ма? Сол шақырған адамның клубный номерін жазу керек мұнда. Не болмаса, егер телефонымен тіркелсе, телефонында жазуға болады. Өзіңіздің еркіңізге қарай. Тағы да экранды төменнен жоғары көтереміз. Я согласен. Жаңа бізде әрбір сайтта, әрбір компанияның өзінде политика конфиденциальности бар. Сізбен компанияның ортасына қоятын соглашение. Вот сол соглашениеге мына жерге галочка қоюымыз керек біз. Галочканы былай қоятын болсаңыз, продолжить деген сөз шығады мына жерде. Егер мына көрдіңіз, жасылды бастық. Я согласен деген мына жерде жасылды басқаннан кейін мына жерде продолжить деген нәрсе шығады. Егер жасылды баспасаңыз, көрдіңіз, мына жерде галочка жоқ, мына жерде продолжить сұрмен жазылып тұр. Сіз ары қарай өте алмайсыз, потому что мына жерде сіз компаниямен сіздің араңыздағы келісімшартты оқып, сіз оған қол қойған болып есептелесіз. Я согласен деген кезде. Осыған да мән беріңіздер. Енді қазір мен регистрация жүргіземін, бірақ мынау жоғарыда көрсеткен нәрсем бар. Қазір мен жабық күйде, кішкене эфирді тоқтатып аламын, видеоны толтырып аламын, одан кейін ары қарай жалғастырамын. Жарайды? Енді мен барлық данныйларын жазып біттім.
сізді шақырған консультанттың номерін жазамыз дедік қой, мына жерде міне жаздық. Бақыт Ж деген кісі консультанты болып шақырды. Енді бүткіл данныйларын бәрін толтырып біткеннен кейін бір тексеріп шығыңыз. Енді тағы да бір айтып кететін нәрсе, регистрация кезінде қазақ алфавитін сайт қабылдамайды. Ертең күні кең деп қойып қойсаңыз, әнің орында сұрақ белгісі тұрады. Неге десеңіз, сайтта қазақ алфавиті регистрацияға енбеген. Сондықтан қандай әріп болса да, орыстың алфавитімен толтырамыз. Орыс тілде, Продолжить. Продолжить басқан кезде қайта продолжить несін батырмасын баса бермеңіздер. 2-3 мәрте басып жіберсеңіз, ошибка береді. Сондықтан бір рез бастыңыз ба, күте тұрыңыз кішкене. Мына жерде байқасаңыздар, сохранить пароль деп тұр. Егер сохранить етсеңіз, бұл сайт сізге электронды почта арқылы сақталып қалады. Сондықтан бұл кезде сақтамайсыз, келесі сақтайтын жерін көрсетемін. Мына жерде каталог дегенде басасыз. Өзіңізге мына номерді жазып қалсаңыз болады. Тіркелдіңіз, бұл сіздің клубный номеріңіз, пароліңізбен бірге парольді регистрация кезінде өзіңізге жазып алдыңыз, қандай пароль создавать еттіңіз. Бір рет жазыңыз, екінші рет подтверждение бердіңіз, нақтыладыңыз. Енді сіздің клубный номеріңіз бар, пароліңіз бар, сол бойынша сайтқа да кіріп отырасыз. Енді дальше каталогты басамыз. Каталогты басқанда сізді сайттың екінші бөліміне жібереді. Екінші бөлімінде бұл жерде ақпарат өте көп сайтты. Негізіне сайтқа саяхат жасап үйренсеңіздер, ақпаратты сізде сырттан іздемейсіздер. Мүлдем іздемейсіздер. Енді бұл жерде барлық ақпарат неге қатысты, продукцияға қатысты. Мысалға бір-екі ауыз айтып кете салайын. Жоқ, давайте онымен шатастырмайын, келесі шақа өтейінші. Мағам бұл кісінің жеке кабинеттің ішінде, личный кабинеттің ішінде сілтемесі болады. Адамды тікелей өзіне тіркейтін, тіркеу үшін беретін сілтеме болады. Ол сілтеме мына жерде тұрады. Көрдіңіз? Енді мен осы жерді скрин жасап аламын өзіме. Жаңадан кеп жұмыс жасап отқан адам мына сілтемені жіберсем, жоғарыдағы сілтемен қайтан өзі регистрация жасалады, бір жерге 2 мәрте түсіп кететін кездер болады. Потому что бірінші рет тіркелген кісі қайтан екінші рет тіркелсе, қайтан түсе береді. Неге десе, сайтта обновление болмағандықтан да. Сондықтан мен бірінші скрин жасап жіберемін, мына сілтемені одан кейін артынан жіберемін 1-2 күннен кейін. Енді осы жерде сізге қатысты мына ақпараттың барлығы бар. Көрдіңіз? Моя структура, интернет, Coral Wallet, сіздің кошелегіңіз, маркетинг план, инструменты. Инструменттер ең ішінде Coral Club'та благотворительный фонд бар. Қайырымдылық қоры бар. Продукция, біз 200-ден астық продукция исследованияден толықтай 100% өтпесе де, ішінде басым көпшілік өткен исследованияден, зерттеулерден өткен. Маркетинг план, кошелек, интернет-магазин, моя структура. Мынау кабинет сіздің тек қана айлығыңызды көріп қана қоймайсыз. Бұл жерде сіздің бухгалтерияңызда, отдел кадрыңызда да бүткіл распоряжение, сіздің кәдімгі үлкен организацияңыздың инфраструктурасы дайын күйінде қолыңызға беріліп отыр. Компания Coral Club'тан алу керек, қолдану керек. Болды.